мына алты жағдай иммунитетіңізді әлсіретіп тастайды бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы осы видеоға лайк басап, қалдырып, басып комментарий қалдырып қоңыраушаны басып қоюларыңызды сұраймыз жалғыз өзі сан түрлі дерттің қозуына себепші болатын иммунитет неге әлсірейді қай кезде төмендейді оған не себеп міне осы сұрақтың жауабын осы видеодан көре аласыздар қай жеріңіз ауырып ем іздесеңіз дәрігердің бірінші айтатыны иммунитетіңізді көтеру керек яғни иммундық жүйесі мықты адамның ауруға қарсы күресу қабілеті де мықты деген сөз иммунитет бұл ағзаны инфекциядан қорғайтын биологиялық жүйе егер иммунитет бірнеше сағатқа ұйықтаса адамның ағзасын сол мезетте микроб жаулайды адам иммунитетсіз өмір сүре алмайды сізге бүйрек бауыр жүрек қалай керек болса иммунитет те солай керек олар бір бірін толықтырып тұрады енді иммунитеттің әлсіреуіне себепші болатын алты жағдайға келсек Суда аз ішу кез келген дәрігер қандай дертке шалдықсаңыз да сұйықтықты көбірек ішіңіз деп ескертеді демек судың өзі бір емес бірнеше дертке тауа бола алады егер ағза сусызданып бастаса онда шырышты қабат жұмысын тоқтатады салдарынан тыныс алу жолдарының жұмысы нашарлап нәтижесінде иммунитетіңіз әлсірейді мұның алдын алу үшін күніне кем дегенде бір жарым литр су ішуге әдеттеніңіз газдалған тәтті сусын мен фастфуд. газдалған судың құрамындағы ортофосфор қышқылы ағзаны кальций элементінен тазартады ал бұл элемент өз кезегінде иммундық жүйенің қорғаушысы екенін ұмытпаңыз сондықтан да газдалған тәтті сусынды аздап шектегеніңіз жөн ал жоқ, сосиска колбаса чипси, майонез секілді дайын тағамдар да иммунитетті төмендетуге қабілетті бұл тағамдардың құрамында ешқандай нәрлі құнарлы әрі пайдалы элементтер жоқ егер аталған тағамды үзбей жейтін болсаңыз ішек жолдарының жұмысын нашарлатып иммунитетіңізді әлсіретіп аласыз үшінші стресс жүйкенің мықты болуы тікелей иммунитетке байланысты стресс фобия қорқыныш пен үрей иммундық жүйенің жұмысын әлсіретеді бұл кезде адам реакциясын жасыра да тоқтата да алмайды еркінен тыс болған жағдай иммунитетке кері әсер етеді 50 грамм ішімдік сусындар иммунитетті 24 сағатқа әлсіретеді екен оның құрамындағы зиянды заттар иммундық жүйкеге зиянын тигізеді сол секілді темекіден келетінде ешқандай пайда жоқ екен темекі де ағзаны улап қорғаныс қабілетін нашарлатады ұйқының бұзылуы тыныш әрі жайлы ұйқы мықты иммунитетті қалыптастырады адам демалу ұйықтау тынығу арқылы иммунитетін күшейтетін көрінеді гиподинамия аз қозғалыс ағзаға кері әсерін тигізумен қатар эндорфин гормонын жояды қуаныш гормоны азайған кезде адамның бойын ашушаңдық енжарлық билейді оған қоса қуаты таусылып шаршау болады қозғалыс денсаулықтың кепілі екенін естен шығармаңыз қозғалу үшін ақша да уақыт та керек емес тек ықылас болу керек тап қазір орныңыздан тұрыңыз да бес минут қозғалыңыз сонымен тәтті ұйқы жанның тыныштығы қозғалыс дұрыс тамақтану қажетті мөлшердегі су мықты иммунитетіңізді қалыптастырады денсаулығыңыз мықты болсын